Бізде Қазақстанда медицина тегін. Мына дәрігерді құрметтеу деген бізде жоқ. 300 мың адамда бір аутизм болатын болса, қазір ол соңғы 10 жылда 30 мың адамда бір аутист бала қазір дүниеге келіп жатыр. Терезе ашық тұрғанда телефонда әкесі лақтырып жібереді екен. Сол кезде бала сол телефонмен бірге 10 этаждан секіріп кеткен жағдайға жеттік біз. Айналып келгенде ұйқымен байланысты. Жаңағы ұйқысыздық, ұзақ уақыт ұйқысыздық пролактин гормонының көтерілуіне әкеледі. Пролактиннің көтерілуі тестостерон гормонын төмендетеді. Тестостерон гормоны төмен болған соң ұрықтың сапасы нашарлап, жаңағы ер азаматтарда бедеулік дамиды. Құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы күн. Бұл жарық подкасты. Санада сәуле жағылатын, сұрақтарыңызға жауап беретін алаң дәл осы жерде. Біз бүгін ең қымбат байлық денсаулық туралы сөйлесеміз. Бүгін бізде қонақта дәрігер эндокринолог, профессор, PhD докторы Марқабаева Ақбаян Мерғазқызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгін біз гормондар және ағза туралы әңгімелесеміз. Бұл өте ауқымды тақырып, бірақ дей тұрғанмен осы бізге берілген уақыттың өзін пайдалы және біздің әрбір көрерменге ойына бір ой қосатындай эфир қылып өткізгіміз келеді. Ақбаян ханым, гормондар дегеніміз не? Және ол біздің өмірімізге қаншалықты әсер ете алады? Біздің ағзамызға. Гормондар дегеніміз бұл біздің ағзамыздағы ішкі мүшелердің жұмысын реттейтін биологиялық белсенді заттар. Бұл гормондар тек қана осы мүшелердің жұмысын реттеп қана қоймай, біздің көңіл күйімізге де үлкен әсерін тигізеді. Енді осы гормондардың жұмысына келетін болсақ, ол мына бас миынан басталады, бізде гипофизден, онан кейін қалқанша безі, сүт бездері, аналық бездері, яғни біздің күнделікті оянуымыз, ұйқымыз, шаршауымыз, көңіл күйіміз және өніп көбеюіміздің бәрі осы гормондармен тікелей байланысты. Демек, біздің ағзамызды басқарып тұрған біздің дирижеріміз екен ғой, гормондар. Әрине. Қазіргі таңда осы мәселемен күрт өскен қандай ауру дерттер бар? Адамдар, жалпы халық неге шағымданып жатыр? Енді соңғы кездері біздің жиі эндокринологтардың байқағанымыз бұл артық дене салмағы, семіздік, инсулинге төзімділік, резистенттілік деп айтамыз, предиабет, сонымен бірге текір циклдың бұзылуына байланысты бедеулік және созылмалы аурулардың жасаруы. Бұл енді соңғы кездегі осы әртүрлі біздің өмір салтымыздың өзгеруіменен, ұйқының жетіспеушілігіменен, тамақтанудың дұрыс болмауына байланысты, қимыл қозғалыстың аздығына байланысты болып жатқан өзгерістер және осы аурулардың жасарып келе жатқандығы алаңдатады. Бұрындары инсульт алып қалды, инфаркт болып қалды, болмаса осындай бір жаман ауруға шалдығыпты деген кезде біз үлкен кісілер туралы айтатынбыз, Қазір бұл дерттер тіпті жасталмай кетті. Кішкентай нәрестенің өзінің бойынан да табылып жатады. Гормондар ағзаны ояту үшін, өзінің иесіне белгі беру үшін қай кезде дабыл қағады? Оның сигналдары қандай? Белгілері қандай? Біз не нәрсеге мән беруіміз керек? Әрине, аурудың дамудан бұрын ағзада өзінің бір белгілері болады. Яғни бұл кезде ағзада егер дәрігерге барсаңыз, белгілі бір диагнозыңыз жоқ, алайда өзіңізді шаршаңқы сезініп тұрасыз, таңертең тұру қиынға соғады, түске дейін бір өзіңізге келе алмай жүруіңіз мүмкін, немесе бір кофеге тәуелді болып кейбіреу ұйқысын ашып жүреді. Сонымен бірге кей адамдарда мысалы тоңғыштық, кей адам мысалы бір ашыға құмар, тәттіге құмар, кейде бір соңғы 3 айдың өзінде бір 10 килограмм салмақ қосып алдым деген сияқты бір белгілер алдын ала көрініс береді. Егер осы уақытта осы аталған белгілерге назар аударып, дәрігер маманға жүгініп, гормондардың жұмысын тексеріп, оған сәйкесінше ем тағайындасақ, біз ауруды болдырмай алдын алу шараларын жасар едік. Демек, ағза өте ақылды, адамға өте үлкен бір белгілерді беріп жатады, дабыл қағады, естімесе дабылды айқайлайды, шашым уыстап түсіп жүр деп жүре беретіндер бар.
Болмаса мен әрдайым шаршаңқы күйдемін. Одан кейін бір ұққаным, мына гормондар адамның көңіл күйіне әсер етеді деп жаңа айттыңыз ғой, иә? Иә. Өмір сүру құлшынысына да әсер етеді екен. Адамда көңіл күй болмаса, еш нәрсеге зауқы да болмайды ғой, иә? Иә, Оны иә. қандай гормон бізді реттеп тұрады? Бізде ол көңіл күй гормондарына жауапты серотонин, дофамин гормондары бар. Осы серотонин гормонына келсек, бұл гормонның түзілуі үшін біз күндізгі уақытта күн сәулесінде бар жерде серуендеуіміз қажет. Сол кезде біздің көзіміздің қарашығы арқылы осы серотонин гормондары түзіледі. Және осы гормон түнгі уақытта біз ұйықтағанда мелатонин гормонына ауысып, біздің ұйқымыздың сапасын қамтамасыз етеді. Сондықтан біз енді қазіргі уақытта мына офистік жұмысқа байланысты, иә, көбінесе күн сәулесін көрмейміз. Таңертеңгі 7-де кіреміз офиске, кешке жақын оны жауып шығамыз, иә. Қалған уақытта да біз мына енді Астанада 9 ай қыс қой, біз күн сәулесін көрмейміз. Сондықтан осы депрессияға келетін факторлардың бірі біздегі қозғалыстың аздығы, біздің таза ауада серуендемеуіміз. Екінші фактор бұл кортизол гормоны дейміз, ол бүйрек үсті безінен бөлінеді және жалпы біздің күнделікті энергиямызға әсер етеді. Жалпы адамдар күнделікті шаршауға немесе күнделікті кофеге тәуелді болуға үйреніп алған және ол қалыпты жағдай сияқты көрінеді. Алайда бұндай белгілер бар болса, Бұл дұрыс емес негізі. дұрыс емес, иә. Бұл кортизол гормондарының, яғни жетіспеуі, бүйрек үсті безінің жұмысының нашарлауын көрсетеді. Осы жағдайда не істейді ағзамыз? Біздің осы гормондардың орнын толтыру үшін біз жаңағы кофеге тәуелді бола бастаймыз, немесе энергетикалық сусындар, немесе судың орнына біз тәтті сусын іше бастаймыз. Сосын одан арман өзі ағзадағы болып жатқан мына өзгерістерді асқындырамыз. Жаңа ұйқы деп айтып қалдыңыз ғой, иә? Біз жалпы көп тегін дүниенің барлығын бағаламаймыз. Су тегін ішпейміз, ұйқы тегін дұрыс ұйықтамаймыз, ауа тегін, жүру тегін, иә, далада мысалы қанша саябақтар бар әрбір қалада. Бірақ сол тегін дүниенің барлығын біз елемейміз де, бірақ ақшаға ауру сатып алатын сияқтымыз. Ақшаға энергетикалық сусындар аламыз, ақшаға тарифтер аламыз, таңға дейін әлеуметтік желіде жатамыз деген секілді. Ұйқының сіз әдемілеп схемамен түсіндірген кезде, мен өзім сіздің пациентіңізбін ғой, сол кезде маған кәдімгі бір ойыма бір лампы жанғандай болды. Мына мидың функциясы тікелей біздің барлық бойымыздағы, өзіңіз айтып жалғастырсаңыз, иә? Гормондарменен байланысты. Дұрыс айтасыз. Ең бірінші бізге осы шаршау қайдан келеді, иә? Шаршау деген бұл біздің мидың демалмауын көрсетеді. Біраздан кейін бізде кейбір науқастарымыз келеді. Мен кейде өзім білетін заттың атын ұмытып қалам, өзім істейтін жаңағы есікті жаптым ба, жаппадым ба, ұмытып қалдым деген сияқты, иә. Сонымен бірге тез шаршаймын, немесе теріміз құрғайды деген сияқты, иә. Осының бәрі айналып келгенде ең бірінші ұйқының бұзылуынан басталады. Көбіміз енді қазір әлеуметтік желіге тәуелді болып қалдық қой, иә. Осы кезде кейде мына ұялы телефонды шұқылап 1-2-ге дейін ұйықтамасаңыз, жалпы 7-8 сағат ұйықтасаңыз да, бірақ ол ұйқының сапасы басқа болады. Яғни жаңағы мен айтып өткен серотонин гормоны, ол мелатонин гормонына ауысып, түнгі сағат 10 менен түнгі сағат 2-нің арасындағы 4 сағат осы ең сапалы алтын сағаттар дейміз, мына мидың жұмысы қайтадан қалпына келіп, таңертеңгі уақытта мына біздің уақытыменен 5-те будильниксіз оянуымызға әкелетін ұйқы. Демек, сағат 22:00 мен түнгі сағат 2-нің арасындағы уақыт ең сапалы ұйқы. Терең ұйқы болу керек осы кезде. Бірақ жалпы ұйқының ұзақтығы ол 7-8 сағат болу керек. Кейде адамдар ойлайды, мен түнгі сағат 2-де ұйықтадым, таңғы сағат 9-10-ға дейін мен 7-8 сағат ұйықтадым, жеткілікті. Жоқ. Бұл кезде біздің мидың тазаратын уақытын біз өткізіп алдық. Яғни жаңағы мелатониннің қанның құрамындағы жоғары деңгейде тұрып, оның мына мидың қызметін тазалайтын уақытын өткізіп алдық. Сосын әрине ол бір күнде емес, жылдар бойы өзінің әсерін береді. Міндетті түрде. Әрине. Өйткені түн ішінде телефон құшақтап жату, ол сіздің өміріңізді өз-өзіңізге қас жау болып қысқартып жатумен тең, иә? Қазір мына ұйқы дұрыс болу керек, ұйқының сапасын реттеңдер деп жан-жақтан енді дабыл қағып жатыр дәрігерлер. Дәрігерлер бұл салауатты өмір салтының ең бірінші фундаменті сапалы ұйқы екенін айтудай-ақ айтып жатыр. Бірақ дей тұрғанмен біздің тәуелділігіміз басымдау болып кетіп жатыр. Біздің гормондарымызды реттеп тұратын ас адамның арқауы деп бекер айтпаған. Ішіп жегеніміздің барлығы біздің өн бойынымыздан, өмір салтымыздан көрініп жатады. Сіздің ойыңызша, дәрігер ретінде айтыңызшы, адамның рационында жалпы сіз алып тастағыңыз келетін қандай тағамдар бар? Мүлдем тұтынудың қажеті жоқ.
Енді қазір біз әрине, шөлдеген кезде судың орнына көп тәтті сусын ішеміз ғой. Осы тәтті сусын мүлде керек емес. Бізге тек, таза суды ішу жеткілікті. Өйткені оның құрамындағы қант бізде бірден инсулин гормонының деңгейін көтереді. Сосын бізде мида гликация дейміз. Соның нәтижесінде қазір мына кішкене балалар, ата-аналарына көнбей, қатты айғайлап жылап, мысалы осының бәрі осы тәтті сусындарды кішкене балаларға бергеннен болып жатыр. Осы сусынды алып тастар едім. Екіншісі мына тәтті тоқаштар, бұл бізге артық энергия, артық калорияны береді. Енді бұрынғы кездегідей біз ата-бабаларымыз құсап атқа мініп, ауыр жұмыс істеп жатқан жоқпыз. Көбінесе бізде сол, аялдамаға дейін немесе мәшинеге дейін ғана жүріп барамыз. Қалған уақыттың бәрінде бізде аз қозғалыс. Осындай кезде бізге калорияны артық беріп тұратын бұл тәтті тағамдар ақ ұннан жасалған. Енді әрбір үйдің астында бар ғой қазір, мына кондитерлік дүкендер. Егер де ол сұраныс болмаса, ұсыныс та болмас еді. Сондықтан осы тәтті тоқаштарды азайтуымыз керек. Сонымен бірге мына трансмайлар дейміз, өңделген өнімдер, мына чипсы, сосын мына, фри өнімдері, балалардың, тез дайындалатын тағамдарды жеуі. Осыны тоқтатуымыз керек. Қазір дүкенге кірсең, қызылды жасылды атын оқып мүмкін емес. Иә. Менмұндалап бізді шақырып тұратын тәттілер бар. Тіпті білмеймін, біздің елімізге қайдан кіріп жатқан мына неше түрлі ассортимент, дүкендегі. Не деген күн сайын көбейіп жатыр және олар. Бұл жерде әрине мемлекеттік деңгейде де реттеудің болуы қажет деп санаймын. Бірақ ата-ана өзі сауатты болу керек. Ата-ана бірінші өзі, жаңа тәттілерден тыйылу керек. Сонымен бірге балаға сатып әпермесек, баланың оны сатып алатын қаражаты жоқ, дұрыс па? Соныменен қазір ата-аналардың сауаттылығының болмауынан, немесе сауатты бола тұра бұған, бейқам қарауынан, балалардың арасында артық дене салмағы көбейіп жатыр. Сондықтан бұрын біз айтатынбыз, балалардың арасында бірінші тип диабет деп. Қазір балалардың арасында семіздікке байланысты диабеттің екінші типі де кездесіп жатыр. Жаңа өзіңіз сауал қойып жатырсыз ғой маған, диабеттің екінші типі ол генетикалық па деп, Бұрын біз айтатынбыз, бірінші тип болсын, екінші тип болсын, ол бұрын ата-анасында, атасында, апасында болса, тұқым қуалап балаларында болуы мүмкін деп. Алайда қазір ешқандай, тұқым қуалауында болмаса да, адамның өзінің өмір сүру салты дейміз ғой, эпигенетикасы арқылы, осы диабет аурулары, өршіп жатыр. Әрине бұл семіздік енді бұл әлемдік, проблема дей тұрғанменен біздің, Қазақстанда осы соңғы жылдары диабеттің екінші типі, яғни 90% бұл диабетті құрайды, өте үлкен ауқымда таралуда, және соңғы 20 жылда біз егерде алдын алу шараларын қазір бастамасақ, біз осы диабеттің асқынулары дейміз, біздің сіз айтқандай 60-70 жаста кездесетін аурулардың бәрі қазір уже 40-45 жаста, және 40 жаста кездесетін аурулардың өзі 20-25 жастағы адамдарда болып жатыр. Неге неғұрлым біз көп айтқан сайын соғұрлым бұған адамда бір протест болады. Тоқтат десең керісінше оған қызға түсесің, ұйықта десең жоқ, бір адамда бір кері осындай бір әсерлерді адам өз қалауымен жасай ма? Жоқ, бұл жерде де енді қоғамның ықпалы бар деп айта аламын. Бізде енді не көп, қазақта той көп. Бұл жерде бұрынғы сусындардың орнын қазір кока-кола және басқа да тәтті сусындар орын алған, оның бәрін ішу қалыпты жағдай. Және үлкен жиында 200 адам жиналып бәрі ішіп отырған кезде, сол жаңағы топтық, жауапкершіліктің болмауы дейміз, орысша айтқанда, безответственность, Коллективный ма? Сондықтан барлық біздің қоғам оны ішіп жатқан кезде, ол жай қарапайым адамға бір, қалыпты жағдай сияқты көрінеді. Алайда, мысалы енді біз көп шетелде оқуда боламыз. Мен Германияда, Италияда, мына Израиль елдерінде болып жүрген кезде, осындай магазинге кірген кезде дүкендерде 10-20 холодильник тәтті сусынға толып тұрғанын мен көрмедім. Және адамдардың біздегі сияқты түнгі 1-2-ге дейін телефон шұқылап немесе ұйықтамай жатқандығын көрмедім. Неге? Бұл ортада адамды тәрбиелейді. Сондықтан, ал қалай бұл орта осы жағдайға жетті? Әлеуметтік жағдай болсын, қалай осы өмір сүрудің ұзақтығын, денсаулық жағдайын көтеруге мына дамыған елдердің жетуінің бірден бір себебі салауатты өмір салтын және дұрыс тамақтануды насихаттайтын орталықтар бар.
бір қаланың өзінде 100-ден 200-ге дейін осындай орталық бар. Барлық жерде осы насихатталғандықтан адамдар бірте-бірте осы жоғары деңгейге Бейімделеді. келеді және сауат артады. Енді біздің Қазақстанда, біздің қоғамда да осындай орталықтарды ашу қажет және оның саны көбірек болу керек. Ал қазіргі жағдайда енді біздің осы Астана қаласына неше қалалық емхана бар, сол емханаларда бір алдын алуға арналған кабинеттер ашылған және бір мысалы 9-шы поликлиниканы алатын болсақ, 110 мың халқы бар поликлиникадағы бір кабинет ол не істей алады. Сол сияқты кез келген 10-шы басқа да поликлиникаларды алып қарасақ, бәрінде сол бір алдын алуға арналған кабинет. Ол жеткіліксіз. Қазір ақпарат өте қолжетімді. Иә. Өте қолжетімді. Тіпті интернеттен ем-домды қараймыз және чат GPT біздің дәрігеріміз болды. Иә. Сондықтан қазір қалың көрерменге не айтар едіңіз? Бір-бірінен естіп, мынаны ішкенде жақсы болғам, мынаны ішкенде дұрыс болғам, сен де іш деп кәдімгі әлеуметтік желілерде бір-біріне дәрігер болып, бір-біріне нұсқаулық айтқан адамдар. Иә, бұл дұрыс емес. Тағы да бір осындай орайда айта кететінім, мені бір осындай сұхбатқа шақырған кезде жанымдағы бір қыз келіншек өзінің историясы дейміз ғой, иә, өзі әртүрлі салмақ тастауға байланысты бір диеталарды қолданған екен. Соның арқылы өзі аудитория жинап 30 мың халыққа салмақ тастауға байланысты үйретеді екен. Былайша айтқанда ол әйел адамның ешқандай білімі жоқ және сол арқылы адамдарды алдап арбау. Бұл жерде де енді мемлекеттік деңгейде реттелу қажет. Ақпаратты берген кезде бұл тек эксперт маман, иә, өзінің сарапшы маманы ғана айтқан дұрыс. Ол бірінші. Өйткені біріне жаққан дүние екіншісіне жақпауы мүмкін. Әрине, әр адамның өзінің мына айттық қой жаңа гормон болсын, фермент болсын біздің зат алмасуымызды реттейді және оның өзі генетикалық тұрғыда бір гендарменен белгіленеді. Осы гендік жүйеде полиморфизм дейміз ақау болған кезде басқа адамның гені сіздікіне ұқсамағандықтан ол адамға көмектескен ем сізге көмектеспеуі мүмкін. Мысалы бір адамның жаңағы стресі басым, екінші адамда D витаминінің жетіспеушілігі болуы мүмкін, үшінші адамда жаңағы стрессқа байланысты бүйрек үсті безі кортизолды өндіруі азаяды, төртінші адамда жаңағы инсулинге резистенттілік жоғары деген сияқты. Сондықтан әр адамның өзінің витаминін, гормондарын, жалпы анализдерін қарап отырып қана дәрігер маманның кеңесіменен кез келген биологиялық қоспа болсын, дәрі-дәрмекті ішкен дұрыс деп санаймын. Бір сценарий бәріне лайықты емес. Ол бір адамға көмектесті, екінші адамға тура дәл солай көмектеседі деген қате ұғым. Енді көз ашық көкірек ояу адам бірінші білікті дәрігер маманның алдына барады ғой. Кез келген дүниені жей берсең, өз өліміңді өзің жақындатасың, шындап келген кезде. Қазірде айтқан ғой, ауру астан деп. Дәл солай. Қазір мына БАД деген өнімдер өте желілік маркетинг бойынша қатты насихатталады. Мынаны алсаң рак болмайсың, мынаны ішсең қант диабетін тоқтатасың, мынаны ішсең ағзаңды тазалайсың. Және біздің қазір қоғамда детокс деген сөз бір сәнге айналды, бәрі детокс жасағыш, бірақ ағзасында не болып жатқанынан хабары жоқ, бірақ бәрі тазаланғысы келеді. Осы сырттан өз еркімен ішетін БАДтардың ағзаға әсерін айтыңызшы. Енді осы жағдайда мен алдында президенттік емханада жұмыс жасағанымда бір сенбі күні үлкен қызмет атқаратын, енді көзі ашық бір 50-ден асқан ағамызды алып келді, кезексіз қабылдап беріңізші деп. Сол кезде сап-сары болып келді ер адам. Не іштіңіз десем, өзімнің әйелім сол Япониядан ба Кореядан 300 мыңға бір қымбат сол биологиялық белсенді затты берген екен. Осыны ішсең жақсы боласың деп. Соны бір ай ішкеннен кейін жаңағы ер адамның бауырына сол биологиялық белсенді заттың токсикалық әсерінен ол адам токсикалық гепатитпен бізде емхана стационарға жатқызылды. Осы сияқты енді мысалдар өте көп. Жаңағы арықтайсың деп ішінде құрты бар дәріні ішіп, бауыры бәрі құртқа толып, ең соңында операцияға алуға да жарамай қайтыс болған бізде әйел адамдар да көпшілік. Сондықтан халыққа, осы тыңдармандарға айтарым, ешқандай дәрігердің тағайындауынсыз, құрамы белгісіз биологиялық белсенді затты қабылдауға болмайды. Ал енді барлық биологиялық белсенді затты жаман деп айта алмаймыз. Оның ішінде де мына біздің америкалық дәрі-дәрмек және тағамдық заттардың
құрамын тексеретін жаңағы біздің FDA деген сондай сертификаты бар, лицензиясы бар, құрамы анық, егер де бар болса, дәрігердің тағайындауымен, егер сіздің анализіңізде осы көрсеткіштердің жетіспеуі анық екені белгілі болса, ішкен дұрыс. Сол арқылы біз ағзаны ауруға жеткізбей, алдын алу сатысында емдей аламыз. Мгм. Қазір қоғамда дәрігер дабыл қағатын, дәл осы кішкентай балалар мен жасөспірімдердің арасындағы гормондық жүйенің бұзылысы қандай? Ең бірінші бұл біздің балалардың уақытыменен ата-аналары ұйқыға жатқызбайды. Осы Өздері де жүре береді, балалар да жүре Иә, береді. сосын айтады, біз балаларымыз ұйықтамайды дейді. Бала ұйықтамайтын уақыт болмайды. Ол сіз бір күн, 2 күн жатқызсаңыз, біртіндеп бір аптада баланың ұйқысын реттеуге болады. Сондықтан осы ұйқының жетіспеушілігінен бізде балаларда ертеңгі уақытта таңертеңде шаршау, сосын тәбетінің төмендеуі, сосын тамақ жегісі келмей тұрады. Ата-анаға да сол керек, тамақ жемесе, өзі қарны ашқанда жейді деп баланы дұрыс тамақтандырмайды. Осының нәтижесінде жас балалардың арасында темір жетіспеушілік анемиясы, йодтың тапшылығы, оның үстіне біздің Қазақстанның осы аумағы йод тапшылығы аумаққа жатамыз, ауада, топырақта йод жетіспейді. Осы екеуі қосылған кезде темір жетіспеуі мен йод жетіспеуі бұл біздің қалқанша бездің қызметінің дамуын төмендетеді. Яғни баланың бойы өсіппей қалуы мүмкін. Сонымен бірге мына мидың қызметінің дамуы да бұл тікелей қалқанша бездің гормондарына байланысты. Сосын бала бізде жаңағы жүруі баяулайды, сөйлеуі баяулайды. Сосын ата-аналар не істейді? Логопедқа жүгінеді. Онан кейін жаңағы бой өспесе, жаңағы сол кезде ғана кеш эндокринологқа келіп жатады. Бұл кезде бізде баланың өсуінің де өзінің уақыты бар ғой. Сүйектердің жаңағы жабылып қалатын болса, өсу зонасы, кейде балалар сол қысқа боймен қалыптап қоюы мүмкін. Екіншісі жаңағы мектепке барғанша балалар сөйлемейді деп, кейде сол кезде тағы да логопедтің маманға көрініп жатады. Бұл кезде деп ата-аналар уақытын өткізіп алып жатады. Кейде ата-ана өзі жүкті кезінде осылай гипотиреоз дейміз, қалқанша бездің қызметі төмен болады да, сонымен қаралмай баланы дүниеге әкелетін болса, туа біткен гипотиреозбенен баланың жалпы жаңағы дамуы кешеуілдейді. Бұл кезде бірден негізі скринингтер бар. Кейбір бізде ата-аналар бар, осы скринингті уақытымен өтпесе, тағы да диагноз кеш қойылса, бұл да кейін бір емделмейтін ауруға келеді. Сондықтан мен жас ата-аналарға айтатыным, бұл ұйқы деген жай ғана дәрігерлердің айта салған сөзі емес. Және баланы да өзіңізді де ұйқыға уақытылы жатқызып, сіз жалпы гормоналдық жүйенің жұмысын реттеу арқылы өзіңіздің өміріңіздің мына сапасын дейді ғой, мына энергияңызды арттыра аласыз. Яғни жаңағы босқа кеткен дефектологқа, логопедке кеткен ақшаңыз, немесе жаңағы басқадай жаңағы биологиялық белсенді заттарды ішіп өзіңіздің ағзаңызды улағанша, әрбір емханада мына балалардың эндокринологтары тегін қызмет көрсетеді, және оны мына мәмс дейміз ғой, мемлекеттік сақтандыру деңгейінде осы гормондарды тексеретін өзінің алдын алу қаралымдары бар. Мысалы 6-7 жастың аралығында мына мектепке баратын кезде профосмотр бар, 11-12 жаста мына жыныстық жетілу кезінде бізде алдын ала тексерулер бар. Осы кезде эндокринологқа апару керек. Тағы бір ескертетін жағдай, бала туылған кезде, мына ер балалар әсіресе, олардың жаңағы аталық бездері ол жаңағы ұмасына түсу керек. Осыны да міндетті түрде уақытылы хирургқа апарып, түскен-түспегенін тексеру керек. Себебі кейде болады бізде эндокринолог маманның кеңесіне 15-16 жаста, немесе жаңағы армияға баратын кезде келіп тұрады. Ол кезде жаңағы мына аталық бездің түспей қалғаны сол кезде 17 жылдан кейін анықталады. Әрине бұл өкінішті жағдай, және бұл аталық безінің енді уақытымен орнына түсуі оның да қызметіне тікелей әсер етеді. Неге ол жерге түсу керек омаға? Себебі ол жердегі температура төмен. Ал егер де ол іште қалып қойса, ол пісіп кетеді. Яғни тікелей бұл адамды бедеулікке әкеледі. Әрине бұл жерде тағы да ананың жауапкершілігі, уақытымен баланы профилактикалық жаңағы тексеруге, хирургқа апару, және уақытылы жаңағы профилактикалық 6-7 жастағы, 11-12 жастағы эндокринолог маманға көрсетуге міндетті. Қазір қарап отырсақ, балалардың мына жасөспірім шақ, мысалы біздің кезімізде біз 13-14 жаста бір соны сезінгендей болдық. Қазір керісінше жасөспірім шақтың жасы да жасарып кеткен секілді қазіргі балаларда. Қазір тіпті 11, 12 жаста қателеспесем.
Мгм. Иә. Бұл да енді біздің өмір салтымызбенен көбінесе стресстің артық болуымен байланысты. Енді біз ойлаймыз, ол стресс дегенде жарайды, үлкен адамдарда жұмысқа байланысты басқа да стресстер болса, баланы осы уақытымен ұйқыға жатқызбаудың өзі бала үшін стресс екен. Бала үшін ең бір сәтті сапалы ұйқы қай уақыт? Баланы біз 8:30-да ұйқыға жатқызуымыз керек. 8:30-да кешкі. Иә. Менде бір ата-ана болған, өзінің 2 ұлы бар, бір ұл, бір қызы бар. Қызына Америкаға барған кезде мен дейді 8:30-да балаларын жатқызады, бәріміз 9:30-да жатамыз дейді. Сосын 6 айға қайтадан Астанаға ұлына келген кезде бәріміз түнгі сағат 1-ге дейін ұйықтамай жүреміз дейді. Сонда көрдіңіз ба, бұл да жаңағы біздің қоғамның да әсері болып тұр ғой. Сонда сол бір адам жаңағы жыл мезгілінде жарты жыл ол барған кезде сол ұйықтағанменен келіп те біздің Қазақстанға сол адам өзгермей тұр ғой. Соны көріп келген адамның өзі. Не себептен дегенде мен айтар едім, бізде Қазақстанда медицина тегін. Мына дәрігерді құрметтеу деген бізде жоқ. Өкінішке орай, енді кеңес үкіметінен кейін қазіргі уақытта жаңағы әртүрлі шағымдар жазады, жаңағы әр адам өзінің жаңағы білгенін жасайды, иә. Осындай жағдайда мен айтар едім, Тегін егер болғаннан кейін оның құнын да иә, білмейді. осы жағдайда егер сіз дәрігерге бүгін келдіңіз, 2 аптадан кейін сіз жазыла алмайсыз деп, мына Германиядағы сияқты, сіз жаңағы 2 апта бұрын осы дәрігерде болдыңыз деп бізде де сол заң шығарса, онда адам сол дәрігерге келген кездегі ол адамның берген ұсынысының да құнын білуші еді. Және ол тегін. Ал шетелде сіз әрбір жаңағы маманға кіргеніңіз үшін өзіңіз қалтаңыздан сол нені төлейсіз. Тіпті Страховка жедел дейді ғой. жәрдем шақырудың өзі де ақылы бұл жерде. Әрине, Иә, әрине. иә. Ол жерде мысалы бізден өзімізден кеткен тағылымдамаға кеткен ұстаздарымыз бар ғой, солардың әңгімесін естісеңіз, біз ресторанға барғанда тағамның дейді, мына бағасына қарамаймыз дейді. Біз ол тағамды жеген кезде біз жаңағы жедел жәрдем шақырамыз ба жоқ па деп құрамына қараймыз дейді. Яғни сондай саналы түрде адамдар тамақтануға көшеді. Себебі сіз бір ғана қазір асқазаныңыз түйіліп жедел жәрдем шақырсаңыз 4-5 мың доллар төлейсіз. Ондай қаражатыңыз болмаса сізге көмек көрсетілмейді. Сондықтан да бұл да адамды жауапкершілікке әкеледі. Яғни мемлекет өзіне бәрі жауапкершілікті алып, мәмс арқылы бәрін төлеген сайын біздің халықтың өзінің денсаулығына деген жауапкершілігі төмендеп жатыр ма деп ойлаймын. Жаңа өсіп келе жатқан жасөспірімнің санасы, қалыптасып жатқан миы, оның қалыптасып жатқан мына денесінің әрбір мына функциясы, жұмыс істеу жүйесінің барлығына әлеуметтік желінің және соған тәуелді болудың болашақтағы зиянын тағы бір айтып өтсек, менің ойымша артық болмайтын сияқты. Иә, мына әлеуметтік желіге енді балалар кіруден бөлек оның уақыты да, иә, яғни сіз 40 минут кіріп өзіңізге пайдалы ақпарат алғаннан бөлек, сіз егер 4 сағат, 6 сағаттап сол жерде ойын ойнайтын болсаңыз, немесе басқа да жаңағы ақпараттарды жаңағы әрбір секунд сайын, иә, қазір ауыстырып отырған кезде мына ми соның бәрін қорытып үлгермейді екен. Барлық ақпарат миға түседі. Сосын біздің мына мидың өзінің мына есте сақтау, бір ақпаратты қорыту, иә, бір тұжырым жасау сияқты қызметі даму үшін адамға кітап оқу керек. Ал енді біз сол әрбір секунд сайын шыққан қысқа видеоны көре берсек, біздің мына жасөспірімдердің болашақта есте сақтау, жалпы ақпаратты меңгеру, игеру қабілеті төмендейді. Және біз оны мына алдағы жаңағы инклюзивті жаңағы сабақ беру деп, иә, мына аутизмге әкеліп жатыр деп біз көріп жатырмыз. Кейде ойлаймыз, осының бәрі бұрын қайда болды, иә? Бұрын мысалы 30 мың адамда, 300 мың адамда бір аутизм болатын болса, қазір ол соңғы 10 жылда 30 мың адамда бір аутист бала қазір дүниеге келіп жатыр. Қазір мектептердің өзінде соған арналған жаңағы педагог мамандарды біз жұмысқа кіргізіп жатырмыз, Неге? иә. Өйткені бала Әрбір иә. сыныпта осындай 1-2-ден бала бар. Осындай біз соңғы 30 жылда өкінішке орай бір жылайтындай, айтатындай, дабыл қағатындай жағдайға келіп отырмыз. Осының бір себебі жаңағы ата-ананың жүктілікке дұрыс дайындалмауы, жүктілік кезіндегі жаңағы предгравидарлы дайындық дейміз, жаңағы әйел адамдардың жаңағы анемиясын өзінің емдемеуі, жаңағы гипотиреоз болсын емдемеуі, жүктілік кезінде жаңағы зиянды өнімдерді ішуі, сонымен бірге мына пластиктің де зияны, иә, біздің қолданатын тамақ пісіретін ыдыстарымыз, мына ішетін судың бәрі мына пластик ыдыста тұр, иә. Яғни ол холодильникте тұрған кезде ол уже сол пластик сол сусынның ішіне еріп тұрады. Сіз ішкен кезде ол пластик нано частица дейміз, нано бөлшектер сіздің ағзаңызға кіреді де сол баланың құрсақта дамып жатқан кезде уже зиянын тигізеді екен.
Енді осылай өзі зиянды жаңағы неменен дүниеге келген бала туғаннан кейін жаңағы агушаменен тәтті соктармен өсетін болса, онан кейін оны экранның алдына отырғызып қоятын болсақ, экраннан бөлек ол баланың ұйқысы дұрыс болмаса, сонда бізде қандай ұрпақ келе жатыр? Ол адамдармен бізде мына қазір тәрбиешілер қиналып жатыр қазір Иә. мектептің Иә. бастауыш мектептері, иә, және алдыңғы қатары 9-10 классқа барып қалды. Сондықтан ол бұрынғы бір еститін басқа бір мемлекеттегі бір бала емес, қазір әрбір жаңағы көршімізде, әрбір аулада осындай балалардың саны көбейіп жатыр. Бұл дабыл қақтыратын жағдай. Жас ата-аналар өздерінен бастап жаңағы осы әлеуметтік желіні тыюымыз қажет. Бір күнде жаңағы 40 минуттан артық бізге керек емес. Керек емес. Осыны мемлекеттік деңгейде де айтуымыз керекпіз. Осылай жаңағы басқа да жаңағы пайдалы ақпарат ретінде бір-бірімізбен бөлісуіміз керек, және біліп қана қоймай, өзіңіз айттыңыз ғой, қазір ақпарат көп. Ақпарат көп. Бұрынғыдай қолжетімді жетімсіз емес, иә. Қай жерде ашып қалсаңыз да сізге пайдалы ақпаратты беріп жатыр. Бірақ білген бөлек, оны жасаған екінші бөлек. Қазір Ақбаян ханым, жасөспірімдердің арасында жалпы сол жаста дейікші, иә, баланың көңіл күйіндегі өте күрт мынау бұзылыстар, агрессивті балада әрдайым агрессивті күйде өмір сүреді. Демек, адаммен жай ғана отырып тыныштықта қарым-қатынас жасау, белгілі бір динамикада сөйлесе алу деген секілді, иә, баланың мына жүйке жүйесі бір сыр берген күйде өмір сүріп жатқан жасөспірімдер өте көп. Иә. Оны біз қолдан жасап отырмыз тағы да. Қолдан жасалған нәрсе. Бұл жерде енді қараңыз, жаңа айттық қой, мына әлеуметтік желідегі өте тез, мына TikTok әсіресе, иә, бірнеше секундқа арналған видеоларды көрген кезде, оны қабылдауға. Бұл 12 жасқа дейінгі балаларға мүлде тыйым салу керекпіз. Осы ұялы телефонды, әлеуметтік желілерді, иә. Қазір енді кейбір мектептерде осы телефонсыз мектепке көшіріп жатыр. Өте жақсы бастама, ол қолдау керек, иә. Енді осы жаңағы 2-3 секундтық видеоны көргенде бізде гормондарменен сипаттайтын болсақ, бұл дофамин деген гормон. Яғни бізге сол бақыт сезімін сыйлайтын гормон. Егер бізге осы дофамин гормоны жетіспей қалатын болса, жаңағы баланың қолынан телефонды жұлып алғанда неге ол бала көнбей жаңағы истерика жасайды? Осы жаңағы біз бақыт гормонын тартып алғандай боламыз. Себебі баланың өзінің бақыт гормонын алу үшін не істеу керек бала? Ол қозғалып, ойнап жүргіру керек. Ол күннің көзіне шығу керек, және өзімен жасты балаларменен бірге ойнау керек. Міне осы кезде балада дофамин гормоны бөліну керек. Ал бала қозғалыссыз отырған кезде, қозғалыс жоқ, таза ауаға шықпайды, өзімен жасты баламен ойнамағаннан кейін, сол телефоннан ғана дофаминді алғаннан кейін, әрине ол бала ол телефонға тәуелді болады. Кейбір бізде енді өкінішті бір жағдай бар. Алматы қаласындағы интеллектуалдық мектепте 9-10 класста оқитын бір баланың жаңағы мектепте осындай бір агрессияға байланысты жаңағы ата-анасына ескерту жасалады екен. Сосын ата-анасы жаңағы телефонды неге жаңағы ұстап көресің, осының бәрі зияны осы телефоннан деп, терезе ашық тұрғанда телефонды әкесі лақтырып жібереді екен. Сол кезде бала сол телефонмен бірге 10-шы этаждан секіріп кеткен жағдайға жеттік біз. Осы 1-2 жыл бұрын бізде Қазақстанда болған жағдай. Яғни үлкен жаңағы баланы 9-10 классқа дейін өсіріп, жаңағыдай қайғылы жағдайда жоғалтып алу, әрине ол отбасы үшін оңай емес. Бірақ қазір мұндай жағдайлар жиілеуі мүмкін. Яғни жаңағы баланы осылай тәуелді отырған кезде жұлып алатын болсақ телефонды, ол қатты күйзеліске әкелуі мүмкін. Бұл жерде жаңағы психолог мамандары да бізге көмекке келеді, иә, және бұл біртіндеп баланың жаңағы экрандық уақытын азайтып әкеліп, жаңағы мүлде көрмейтін жағдайды біз жасауымыз қажет. Сөзі қатын балаға түсіндіруге болады. Ал әлі кішкентай балаға бұл қолындағы экрандағы дофаминді немен алмастырамыз? Демек, одан да қызық бір дүниені ұсыну керек. Ата-ана ойнау керек. Иә. Ал ата-ана жұмыстан шаршап келді. Көрдіңіз бе? Өмір осындай бір парадокстардан тұратын секілді. Сол балаң үшін қызмет етесің, және кейде пайдасымен қоса зиянын қоса беріп жатқанын біле тұра, әрине жаның күйзеледі. Енді ата-ана шаршап келді дегенде, былайша айтқанда, әйтеуір сыныққа сылтау болды. Бала үшін бір 20 минут ойнаудың өзі негізінде жеткілікті деп айтады психолог мамандар. Яғни кешке жақын келіп, бір балаңызға бір 20 минут уақытыңызды бөлсеңіз,
сіз жаңағы ойнасаңыз немесе кітап оқитын болсаңыз, ол біртіндеп әдетке айналады және балада кітапқа қызығушылық артады. Біртіндеп ол да жаңағы тәуелді болудан қашады. Яғни баламен ойнау дегеніміз мысалы көбінесе біз айтамыз жер үстел ойындары дейміз. Мысалы әртүрлі пазлдар құрауға болады, немесе шахмат ойындарын, немесе өте бір қызықты жаңағы кітаптар, немесе баламен бірге тіл үйренуге де болады, өзіңізге де және балаға да пайдалы. Мгм. Біз қандай дүниені, қандай күйді дейікші, Иә. норма деп есептеп кеттік, бірақ ол аурудың белгісі. Мгм. Мысалы бізде күнделікті шаршап отыру, немесе таңертең тұра салып жаңағы аш қарынға кофені іздеу, ә, ә, жұмысқа аш қарында бару, немесе түнгі сағат 2-ге дейін ұйықтамау, Есе иә, сақтау қабілетің иә, азайып бара жатқандығы. бір нәрсені жаңағы есте сақтай алмау, мұның бәрі қалыпты жағдайға айналды. Әрине бұл жаңа атап өткендей гормондардың бұзылысының бастапқы белгілері. Енді осындай белгілер бар болса, және біз сұрау керекпіз адамда. Осыған қосымша жаңағы шаштың түсуі, терінің құрғауы, мына ыстық пен суыққа төзбеушілік, көңіл күйдің алмасып тұруы, салмақты күрт қосып алу немесе салмақты жоғалту сияқты белгілер бар ма? Егер осы белгілер бар болса, бұл жағдайда гормондық бұзылыстарды іздеу керекпіз. Соған сәйкес біз қалқанша бездің гормондары ТТГ, Т3, Т4-ті, инсулинге төзімділікті анықтау үшін инсулин, С-пептид гормондарын, глюкозаны, қанның аздығын белгілерін көру үшін, әсіресе жасырын анемияны анықтау үшін ферритин, жалпы қанның анализдерін тапсырып, сол кезде маман сізде қандай жаңағы жетіспеушілік болып тұр, қандай гормонның бұзылысы болып тұр, диагнозды ерте қойса, әрине емдеу де ол арзанға түседі және ол аз уақытта емге көнеді. Алайда бізде әйел адамдар көбінесе, енді кінәлауға да болмайды, босанған кезде қан кетулер болады, иә, жаңағы баланы емізуге байланысты көбінесе витаминдерін жоғалтып алады да, сол дефицитпен оны толықтырмай жүре береді. Немесе екінші баланы өмірге әкеледі, үшінші баланы. Осы кезде арасы жиі болып әйел адамның ағзасы қалпына келмесе, екі әйелдің бірінде қазір бізде темір жетіспеушілік анемия. Көбінесе анализ тапсырған кезде айтады гемоглобин 150 деп айтады. Енді ферритиніне қарасақ, ол ферритині 7 немесе 9 болып тұрады. Қалыпты жағдайда бізде мысалы 60 килограммдық адам болса, ол 60-тан 90-ға дейінгі ферритинмен жүру керек. Әрине 7-9 болып тұрған жерде ферритині ол әйел адамның шамасы жоқ, иә, сол баланы қарауға, ол баланың Ойнауға. тамағын дайындауға, иә, Әйел ойнауға. қарағысы келеді, бірақ Иә. ішкі көңіл күй шамасы жоқ оны Иә, жасауға. иә. Иә, ішкі Осы күйі. жағдайда, иә, біз айтамыз, мына әйелдің күтімі, мына Қытай елінде өте бір жақсы үрдіс бар. Ол әйел адам босанғаннан кейін 40 күн төсектен тұрғызбай, баланы жаңа әкеліп еміздіріп, алып кетеді екен де, тамағын төсегіне апарып беріп, ол әйел адамға ешқандай жұмыс істетпейді екен. Бұл да енді үлкен бұл әйел адамға және болашақ ұрпаққа деген қамқорлық деп айтам. Бұл енді Қытай мәдениеті ғой. Бізде де бар, иә, осы қазақты 40 босанғаннан кейін әйел адамды 40 күн сорпалау деп. Бұл сорпалаудың да маңызы неде? Сорпа бұл бізде еріп тұрған аминақышқылдар. Иә, біз айтамыз белок, коллаген деп, бізге оны сатып алудың қажеті жоқ. Бізде сорпа бұл дайын түрде сізге сіңуге жеңіл белок. Оны сізге ағзаңыз қорытып та шаршамайды. Яғни осылай 40 күн сорпаланатын болса, мен жаңағы сорпаны ішкім келмейді деп айтпай, иә, оның үстіне біз құрт қосатын болсақ, иә, қазақ не үшін құртты қосқан? Өйткені онда қышқылдығы бар. Яғни біздің белокты қорыту үшін бізге қышқылдық жетіспесе, әрине белок сіңбейді екен бізге. Сондықтан құрт қосылған сорпа ішу арқылы біз белогымызды көтерсек, жаңағы жеген ет арқылы келген белокқа железо, темір дейміз, сіңіп, біздің ағзамыздағы анемияны өзі табиғи түрде емдейді екенбіз. Алайда қазір Содан жастар кейін бізде не кезінде, істейді? иә, ата-бабамыз жетпіс бай, Ауырмаған. 80 байлар болған. Иә, Өйткені сапалы құнарлы ас жеген. Иә, иә. ет, сорпа, жаңа өзіңіз айтып отырсыз. Таза ауа және атқа мінген Иә. қозғалыс болған. Жақсы бір өмір сүрудің ата-бабаңның сызып берген бір формуласы ғой, иә, бір дала заңы ғой. Иә, иә, Қағаз бетіне түспесе де, біз егер соны ұстанатын болсақ, иә. иә. Қазір біздің жалпы өмір сүріп жүрген ортада, жасы болсын, үлкені болсын, мына азаматтар, біз көбінесе осы денсаулыққа келгенде, енді ана болғаннан кейін әйелдер, көбінесе мысалда әйелді айтып отырамыз, тілге Иә. тиек етеміз әйелдер, қыздар деген секілді. Бірақ ердің саулығы ол ұлттың саулығы ғой негізі. Иә, Иә. біздердің өз бетімізше барып чекап тапсыру, өз бетімізше барып қан талдауын, анализдерді бір жарты жылда бір рет барып мамандарға бір қаралайыншы деген бізде мәдениет қашан қалыптасады. Біздің ер жігіттерді, азаматтарды қолынан сүйреп, төбелесіп ұрсып апармасаң бармайды.
Неге? келісемін, иә. Иә, неге медицина саласында біздің ер азаматтарымыз дабыл қаққанға мән бермейді? Енді бұл жерде енді азамат көбінесе үйдің асыраушысы болғандықтан, көбінесе жұмыс басты болады, Мгм. қолы тие бермейді. Енді біз енді емханада отырғандықтан бұл жағдайды байқаймыз. Әйел адамдар енді үйде бала күтіміменен отырғанда болсын, енді емханаға келу мүмкіншілігі жоғары. Оның үстіне енді ер адамдар жалпы бұл енді табиғатта солай жаратылыстан өзін мықтымын, күштімін деп санайды және қатты бір ауырғанда ғана осы жаңағы белгілерге мән береді. Және бір жай шаршап тұруды ол жаңағы ауру деп есептемейді. Одан бөлек жаңағы ұйқысыздық мәселесіне келетін болсақ, бұл жағы азаматтарымыз да біздің жаңағы түнгі 1-2-ге дейін ұйықтамаса, немесе бір түнгі кезекшілікте жұмыс істейтін болса, бізде тағы бір айтылмай қалған гормон, бұл пролактин деген гормон. Осы гормон негізі әйел адамда бала емізу кезінде ғана көтерілу керек. Балада жаңағы емізуге байланысты сүт болуды қамтамасыз ету керек, иә. Ол ер адамда көтерілетін болса бедеулікке әкеледі екен. Мгм. Қазір біздің мына қоғамдағы ең бір айтатын жағдай бұл мына ер адамдардың арасындағы бедеуліктің көбеюі. Қазақстанда әрбір 4-ші отбасы бедеулікке қазір кездесіп жатыр. Үлкен проблема. Бұл ең бірінші тағы айналып келгенде ұйқымен байланысты. Жаңағы ұйқысыздық, ұзақ уақыт ұйқысыздық пролактин гормонының көтерілуіне әкеледі. Пролактиннің көтерілуі тестостерон гормонын төмендетеді. Тестостерон гормоны төмен болған соң ұрықтың сапасы нашарлап, жаңағы ер азаматтарда бедеулік дамиды. Енді тағы бір жаңағы пролактин гормонының көтерілуі бізде инсулинге төзімділікті жоғарылатады. Ол төзімділік жоғарылаған кезде біз май тіндерін жинай бастаймыз. Сосын бел аймағында біз айтамыз, ой, ер азаматтың жаңағы қарны шықты, жаңағы үйінде қарны тойып жүр деп бір оны мақтан сияқты көреміз. Керісінше бұл кезде висцеральный жир дейміз, ішке майға айналған бұл тін. Бұл да жаңағы тестостерон гормондарының түзілуінің кедергісі болады. Не себептен? Бұл май тіндері бізге бауырға жиналады екен де, барлық гормондардың түзілуі бізде бауыр арқылы өтеді. Енді түніменен ер азамат ұйықтамаған болса, мысалы кезекшілікте немесе жаңағы ұзақ уақыт сол жаңағы жай ұйықтайтын болса, иә, кортизол гормонын айтып өттік төмендейді, иә. Сондықтан енді кортизол гормонын жасап шығару үшін бізде бауыр ер азаматтың және әйел адамның жыныс гормондарын ұрлап, синдром обкрадывания дейміз, иә. Мгм. Соның орнына бізге кортизол Толтырады. гормонын жасап береді екен. Сосын біз не істейміз? Урологқа барамыз, немесе біз гинекологқа барамыз, иә, осы бедеуліктің себебін іздеп, инфекцияға көп уақытымызды жоғалтып аламыз. Ал шындап келген Шындап кезде ұйқы келгенде бірінші ұйқыны реттеуіміз керек. Енді ол ұзаққа созылған жағы пролактиннің 2 есе 3 есе жоғарылауы кезінде әрине осы пролактинді төмендететін дәріні тағайындау үшін эндокринолог маманның кеңесіне жүгінген дұрыс. Мгм. Сонымен бірге жаңағы ұйқы ол біздің қалқанша бездің де гормондарын төмендетеді. Осы таяуда ғана менде приемда бір әйел адам болды. Қалқанша бездің гормондары төмендеген соншалық мидың жауабы арқылы тиротропты гормон 300-ге көтерілген. 300-ге көтерілген, яғни ол 300 есе артып кеткен гормон. Сонда көшедегі адамдар сіз массыз ба деп автобуста жаңағы замечание ескерту жасаған екен. Сонда ұялғаннан маған келген екен. Сонда мен айтамын, сіз қалай ұйықтап кетпедіңіз, сіз қалай комаға түсіп кетпедіңіз деп сұрақ қоямыз. Сонда біздің енді халықтың арасында мына алдын ала тексерілу деп не үшін айтамыз? Осындай асқынған жағдайға жеткізіп, иә, немесе бедеулікке жеткізген кезде ғана өкінішке орай емханаға келіп жатамыз. Сондықтан тағы да қайталап айтамын, ұйқы, қантты, тәтті өнімдерді алып тастау, ақ ұннан жасалған артық калорияны азайту, стрессті азайту және өзіміздің сауатымызды арттыру, шақырған уақытта уақытыменен профилактикалық тексеруден өткізу және жаңағы балаларымыздың үйдегі тамақтануды дұрыстау керек. Мгм. Энергетикалық сусындардың зиянын кәдімгі мынау емханадағы, ауруханадағы төсекте жатып ішпеңдер деп айтып жатқан бейне жазбаларды көре тұра, ары қарай энергетикалық сусындарды ішуді тоқтатпайтын жалпы азаматтарға не айтасыз? Енді бұл жағдайда мен енді әр азаматтың бұл жалпы біліміне, тәрбиесіне, ортасына байланысты деп айтамын. Себебі бұл көбінесе сол бізде қара жұмыста жүрген, мына құрылыста немесе бір такси қызметіндегі, иә, өзі ұйықтамай түнгі жұмысын атқару үшін мысалы осындай азаматтарымыз бар және енді оның Менің ойымша бәріне бірдей энергетикалық сусынды қазір ешкім бір статусына қарап таңдамайтын секілді.
Мысалы түнгі монтажда отырған біздің әріптестеріміз де кәдімгі суша ішеді оны. Эфирді өткізу керек, көзің жанып отыру керек эфирде, Иә. тағы да тұтынуға тура келеді деген секілді. Иә. Бұның соңы не? Өлім бе? Әрине, өлім. Біз жаңағы атап өткен тәтті сусындар бұл неменеге әкеледі? Біздегі артық салмаққа, онан кейін мына диабетке әкеледі. Ол диабет тың асқынулары, инфаркт, инсульт сияқты бізде 40-50 жастағы болу керек асқынулар қазір 20-25 жастағы адамдарда кездесіп тұр. Яғни созылмалы аурулардың қазіргі уақытта жасаруы. Айтамыз ғой, аурулар жасарып кетті. 19 жаста инсульт, 25 жаста инфаркт. Бұл қайдан келді? Яғни сіздің тамырыңыздың ішіндегі пляшкалар дейміз, сол пляшкалар ішін тарылтып, бір уақытта қан қойылған кезде ол жерге тромб келіп түзіледі де, ары қарай қанның жүруі тоқтап, мысалы мен айтам, сіз есікке қолыңызды қысып алсаңыз, ары қарай сол жерге қан бармай қалады ғой. Қанша ұсап тұрсаңыз, ары қарай ол жер өлі тінге айналады. Сол сияқты инфаркт болған кезде біз не істейміз? Жүректің сол белгілі бір тіндері жиылуға қатыспай некроз дейді, өлі тінге айналады. Нәтижесінде ол жүрек жетіспеушілігі, әрине жүрек жетіспеушілігі өлімге әкеледі. Сондықтан егер біз 20-25 жаста инфаркт алатын болсақ, ары қарай өмір сүру сапасы жаңағы 5 жылға созылса, 30 жаста біз адамды мүгедектікпен жоғалтамыз деген сөз. Яғни бізде қоғамда созылмалы әлеуметтік маңызы бар аурулар деп осы ауруларды жеке қарастырады емханада. Ол үшін жеке жаңағы профилактикалық скрининг қарастырылған, холестеринге, глюкозаға, артериалдық қан қысымына байланысты бізде тексерулер бар. Яғни адамдар кейде қанның қысымының көтеріліп тұрғанын да байқамай, мысалы энергетикті ішетін болса, түнгі уақытта шаршап тұрып, не болады? Қанның қысымы одан арман жоғарылайды, сосын тамыр шыдамайды да, жарылып кетеді. Геморрагиялық инсульт дейміз, яғни қан сол жерде үйіп қалады. Бұл жерде әрине, егерде сол жердегі тыныс орталығына қан құйылатын болса, адам бірден өлімге ұшырайды. Немесе жаңа қимыл қозғалыс орталығына қан құйылатын болса, инсультте, онда паралич болады. Жап-жас адам төсекке таңылады. Сонда осындай бұл ауруды өз-өзіне өзі сатып алды. энергетикалық жаңағы сусындарды ішіп, қимыл қозғалысты жаңағы жасамай, өзіне өзі ауруды сатып алып отырсаңыз, сіз біріншіден қоғамның алдында, екіншіден туған туысқандарыңыздың алдында өзіңізге берілген жауапкершілік, яғни денсаулыққа немқұрайлы қарап тұрсыз деген сөз. Сондықтан біз дабыл қағамыз және осы тақырыпты біз айтудан жалықпаймыз. Жастар болсын, қарттар болсын, тәтті сусынды да, энергетикті де біз сатпауымыз керекпіз және осыған байланысты бізде заң қабылданды. Және ол Атамекен біздің палатасының көмегіменен жаңағы бізде осы дәрігерлер тарапынан осы заңды қабылдануына атсалыстық. Мектепте қазір тәтті сусындар сатуға тыйым салынған. Бірақ кейде болады, мысалы ішінде қанты қосылмаған кола деген шығып жатыр. Бірақ ол қанттың орнына оны алмастырушы зат қосылған. Бәрібір оның калориясы жоғары. Алдап тұрған маркетинг. Әрине. Оның да құрамында калориясы жоғары жаңағы қантты алмастырушы өнім тұр ма? Қант түсті, глюкоза жоғарылады, инсулин гормоны бөлініп қантты қайтадан қалпына келтірді, артық калория қайда кетті? Майға айналды. Сосын бәріміз айтамыз, бізге жаңағы артық салмақтан арылатын уколды беріңізші деп қазір келіп жатыр. Енді бір қорқыныштысы қазіргі уақытта Монжара сияқты басқа да жаңағы арықтатуға арналған уколдар шықты, дәрі-дәрмектер укол түрінде, және оны біз дәрігерлер тағайындамаймыз. Егер ол адамда көрсеткіш болмаса. Тағайындауға көрсеткіш болмай тұра дәрігер бермесе де, қазіргі уақытта мен бір таңғалғаным, менің науқасым айтады, сіз бермесеңіз де өзім сатып алам дейді. Қалай аласыз десем, рецептсіз қазір WhatsApp'та топтар бар екен, соған жаңағы ссылка арқылы кіресің, сол топта 200, 300, 500-ге дейін адам отырады. Жаңағы өзіңе керек дозасын айтасың, саған Алматыдан посылкамен салып жібереді. Жаңағы үй жағдайында өз-өзіңе салып аласың. Бұл демек тәбетті тежеу. Одан кейін сені арықтатуға көмектесетін, тез жеделдетілген бір эффективті бір дүние ғой, бірақ сонымен біз ағзамызды қиратып жатқанымызды. Әрине. Бізге қазір әдемі мүсін керек, бірақ ішімізде не болып жатқаны біз бейхабармыз. Ақбаян ханым, осы жерде энергетикалық сусынды ішіп жүрген адам не сезінеді және соңы қалай болады? Соны тарқатып айтып берейікші. Энергетикалық сусынды егерде біз ішетін болсақ, біздің ағзамызда жоқ жаңағы энергияны бұл тез
жасап береді. Қайдан алады? Біздің өзіміздің жаңағы митохондриялар арқылы ол бізге өндіріп береді. Және Табиғи ең жолмен емес, тек қана осы сусынның көмегімен сусынның жасалып жатқан, иә? көмегіменен, бұл жасанды жасалады. Ең бірінші зардап шегетін бізде жүректің бұлшық еті, яғни осы жердегі жаңағы АТФ дейміз. Бұл біздің энергия біздің ағзада табиғи түрде өндірілген кезде болатын молекула АТФ дейді, иә. Осы жаңағы АТФ-тің өндірілуін біз жасанды түрде арттыратын болсақ, біз өзіміздің ағзамыздың мына жүректің бұлшық етінің жалпы адамның өзінің өміріне 120 жылға мысалы арналған болса, соны уақытынан бұрын тоздырамыз. Мысалы, мен оны былай салыстырамын. Егер де мысалы моторға біз қайта-қайта скоростьті беретін болсақ, біз мысалы машинаның моторын отырғызамыз ғой, сол сияқты жүрек біздің ағзамыздағы мотор. Сонымен біз оған скоростьті басқан сияқты қайта-қайта энергетикалық сусын арқылы оны шамадан тыс оның қызметін ерте пайдаланамыз. Сонымен бірге біз мына ұйқы безден инсулинді бөлдіртіп, сонымен ұйқы безі менен мына жүректің қызметін тоздырған кезде бізде уақытында жаңағы белгілі бір уақытта жүрекке жаңағы энергия жетіспеушілігі болған кезде жүрек тоқтайды, кенеттен тоқтауға келеді. Бұл өте қиын нәрсе. Және біздің кардиологтарымыздың айтуы бойынша біздің жүректің өзінің қанша рет соғатыны алдын ала біз туылғанда белгілі болады екен. Және ол жаңағы энергетикті ішкен кезде ол жүректің соғуы жылдамдайды. Сондықтан біздің кейінгі уақытта жүректің соғуы қажет жаңағы айтып тұрған қорды біз бүгін пайдаланамыз. Сол кезде біздің жүрегіміз ертерек тоқтайды. Мен енді қарапайым осылай тілмен түсіндірсем болады. Әрбір энергетикалық бір банкі сусын сіздің өміріңізді қысқартып жатқан бір банкі деп есептеңіз. Осылай мүмкін айтсақ түсінікті болатын шығар, иә? Ақбаян ханым, осы аз уақыттың ішінде сіз гормондарды бізге әліппені ашып түсіндіргендей түсіндіріп бердіңіз. Қарапайым әдеттер арқылы біз өзіміздің бізді басқарып тұрған дирижермен қалай достаса аламыз, қалай қалыпқа келтіре аламыз. Бізді ана болуға дайындалып жүрген ата-аналар, бала сүюге дайындалып жүрген ата-аналар, бала тәрбиелеп отырған ата-аналар, қарттық кезеңнің бір шағына жеткен адамдар бәрі көріп отыр. Не айтамыз? Өмірді қалай ұзартамыз? Енді өте орынды сұрақ. Енді тобықтай сөздің түйіні десек, барлық осы гормондардың жұмысы біздің биологиялық түрде реттелу ұйқыға байланысты болғандықтан, ең бірінші ерте ұйқыға жатуды әдетке айналдырамыз. Сол ұйқының жаңағы сапасы болу үшін сағат түнгі 10 мен 2-нің арасындағы терең ұйқыны қамтамасыз етеміз. Жалпы ұйқының ұзақтығын 7-8 сағаттан кем емес болу керекпіз. Одан бөлек стресстің деңгейін төмендету қажет. Жаңағы мына дұрыс тамақтану, яғни ағзаға түсетін қоректік заттарды бай жақсы тағамдарменен тамақтануды әдетке айналдырамыз, көбінесе мына тәтті сусындарды ішуді тоқтатамыз. Сонымен бірге қимыл қозғалысты арттырамыз. Күніне біз 10 000 қадам дейміз, сонымен бірге тағы бір айта кететін жағдай, кешке жақын спортқа бармауымыз қажет. Кешке жақын, өйткені біздің 10 000 қадамды да түске дейін жүру керек, ол енді кешкі сағат 18-ге дейін деп айтамын мен, бірақ ұйқының алдында жай ғана жаяу серуендеуге болады. Алайда бізде бар кейбір адамдар мысалы қимыл қозғалысты арттырамын деп кешке жақын спортқа барып жатады. Ұйқысы керісінше ашылып кетеді. Кортизол гормонын біз күшейтіп аламыз да, өзіміздің жаңа сапалы ұйқыға қамтамасыз ететін мелатонин гормонын төмендетіп, ұйқының сапасын тағы да азайтамыз. Яғни бұл жерде бізде әрине гормоналды бұзылыстар тағы да өзінің жұмысын жасайды. Егер де сау ұрпақ сүйгіңіз келсе, онда бұл тікелей сол ұрпақтың ата-анасына жүктелетін міндет. Екеуі қол ұстасып, сәби сүюге дайындалу үшін кәдімгі есіктерді қағу керек. Дені сау болса да, бар белгілі гормондарға тапсырады, анализдерді біледі, қалыпты жағдайды түсінеді. Осы хақында тағы да бір өзіңіздің кеңесіңізді берсеңіз. Көп жағдайда енді мына қазіргі бала сүюді жоспарлап жүрген аналар болса, ең бірінші қалқанша бездің қызметіне, сосын мына анемияға, сосын мына жыныстық жолмен берілетін инфекцияларға, мына пролактин гормондарына анализді уақытында тапсырып, өзінің ағзасында қандай бір ақаулар бар екенін білсе, және аналы болуға ең кем дегенде 6 ай бұрын дайындалу қажет. Яғни анемияңыз болса, оны толықтырып, белок жетіспеушілігі болса да, немесе витамин D жетіспеушілігі болса, бәрін уақытында толтырсаңыз, онда дені сау баланы дүниеге әкелесіз. Және ондай дені сау бала артық жыламайды, және ол баламен ары қарай сізді оны бағып қағу да сізге жеңіл болады.
егер сіз анемиямен баланы дүниеге әкелсеңіз, ол баланың ары қарай туа біткен анемияны ол емделмейді. Ары қарай ол баланың жаңағы сөйлеуі кешеуілдейді. Жаңағы айтып өткендей, тағы да біздің сабақпен үлгерімі, жаңағы сөйлеу, басқа да проблемаларға әкеледі. Ал енді ер азаматтарға келетін болсақ, бұл жерде де ең бірінші жаңа ұйқыны дұрыстау, тамақтануды дұрыстау, көбінесе мына шұжықтан, мына қуырылған өнімдерден, мына энергетикалық сусындардан, сосын мына алкоголь және шылым шегу, иә, мұның бәрі сіздің ұрықтың сапасын төмендетеді. Яғни ұрықтың сапасы төмен деген сөз, сіздің болашақ ұрпағыңыздың да денінің сау болмауы мүмкін деген сөз. Яғни ол бала бір белгілі бір генетикалық аурумен туылса, яғни сіз өзіңіздің ұрпағыңызға балта шауып жатырсыз. 6 ай қалған кезде, яғни біз салауатты өмір салтына көшіп, дұрыс тамақтанып, ұйқымызды реттеп, алдын ала ешқандай шағымыз болмаса да дәрігерге келіп, осы жүктілікті жоспарлауымыз қажет. Құрметті біздің көрермен, сау ұрпақ болайық және сау ұрпақты дүниеге әкелуге тырысайық. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, өйткені бұл әлемде ең қымбат валюта бұл энергия дейтін болсақ, энергияның тікелей көзі ол біздің денсаулығымызда. Аман болыңыздар. Бүгінгі жарық подкастын біз осымен тәмамдаймыз және денсаулыққа қатысты өздеріңіздің сұрақтарыңызға жауап алып жатсаңыздар, онда пікірлеріңізді төменге қалдырыңыздар. Алқа радиосында өздеріңізбен бірге болған Майра Төлепберген. Келесі кездескенше.